Дәл бүгін Формула S бағдарламасында біз жаңа 2016 жылғы Honda Accord көлігімен алғаш танысатын боламыз. Сондай-ақ жылдың ең күшті спорт көліктерін жинақтайтын Dodge Viper-дің компаниясына да кішігірім саяхат жасаймыз. Ал дәл қазір әлемдегі автокөлік жаңалықтарына кезек берсек. Немістің BMW Motorrad компаниясы барша әлемге жаңалығын бөлісті. Мотоцикл сүйгіштердің өмірін сақтауға барынша атсалысатын Экол құрылғысы өзге жедел құтқару бөлімдерінен 40% жылдам жұмыс жасайтын көрінеді. Ал құрылғының жұмыс істеу жобасы былай: жол көлік апаты орын алған жағдайда мотоцикл иесі SOS тетігін басу арқылы BMW колл-центрге жағымсыз жаңалығын хабарлайды. Қоңырауды қабылдаған оператор апат орын алған жерге жедел медициналық көмек жібереді. Егер де көлік соқтығысы барысында мотоцикл жүргізушісі есінен танған жағдайда электрлік құрылғы автоматты түрде апат болған жердің нақты координатын операторға жолдайды. Жасалған сараптамалардың айтуынша, аталмыш жүйе жыл сайын 3000 мотоцикл жүргізушілерінің өмірін құтқарып қалуға қауқарлы. Ал келесі жылдан бастап жүйе барлық BMW мотоциклдеріне орнатылмақшы. McLaren иелік ететін компания McLaren 570 GT атты көліктің сатылымға шыққанын бар жаһанға жария етті. GT автокөлігінің әлемдік ашылу салтанаты осы жылы Женевалық автосалондардың бірінде өткен болатын. Ал McLaren-нің бұл көлігі спорт серия топтамасында 540C және 570S модельдерінен кейін үшінші болып орнықты. Алғашқы модельдерден соңғы GT көлігінің айырмашылығы көліктің артқы бөлігінде 220 литрға дейінгі сыйымдылықты арттырған жылжымалы әйнек панель, сондай-ақ көліктің ультра күн сәуледен әрі сырттағы шуылдан түбегейлі қорғайтын панорамалық шатыры болатын. Көлік ішіндегі жайлылықты арттыру үшін амортизатордағы пружиналардың қысымы 15%-ға азайтылған. Ал көліктің қозғалтқышы жайлы сөз қозғайтын болсақ, жанармай жағатын бұл мотордың көлемі 3.8 литрді, ал 7-ші жылдамдыққа дейін арттырылған қозғалтқыш қорабының жұмыс істеп тұрған сәттегі қуаты 570 литрді құрайды. McLaren 570 GT көлігі 100 км жылдамдықты 3.4 секундта бағындыра алады. Ал көліктің максималды жылдамдығы 328 км/сағат жылдамдықты құрайды. McLaren компаниясының ресми ақпаратына сенетін болсақ, 570 GT күнделікті қолданысқа арналған ең оңтайлы көлік көрінеді. Ал шілдеден бастап сатылымға шығатын көліктің бастапқы бағасы 215 мың ақш долларын құраған. Рено компаниясының мамандары жаңа жобасын аяқтады. 6 сатылық жылдамдығы бар механикалық қораптағы Рено Клио RS16 көлігінің қозғалтқыш қуаты 275 литрді құрайтын көрінеді. Алайда басқа да сипаттамалар жайлы француздар әлі де тіс жармаған. Дегенмен көліктің сыртқы тұрпатына қарап бағалайтын болсақ, шынымен ақ сәтті туындылардың бірі деуге келеді. Бұған дәлел кең бағаналы дөңгелек, қуатты аэродинамикалық жабдық, үлкен антиқанат және де 19 дюймдік дөңгелек диск. Осы себептерден де болар, көлікті бастан аяқ құрап шығуға француздық мамандар 5 айын жұмсаған. Дей тұрғанмен де аталмыш көлік инновациялық қиындықтар тудырмаса керек. Сол себепті де Рено көлігін ұсынушылар көліктің жеке дара жасалып жатқанын және де сериялық нұсқауға үш қайнаса сорпасы қосылмайтындығын айтқан. Жапония елінің Иса Сима қаласында өткен G7 саммитінде Nissan компаниясы Leaf атты электрокардың жаңадан орнатылған ProPilot жүйесін таныстырды. Ең қызығы сол, бұл электр көлігі ешқандай жүргізушісіз жұмыс жасайды. Ғажайып жаңалыққа тіпті әлем елдерінен беделді тұлғалар да төбе көрсеткен. Соның бірі Еуропалық кеңестің президенті Дональд Туск. Жаңа деңгейге қадам басқан Nissan компаниясының жүргізушісіз көлігі 5 радар мен сондай-ақ 360 градусты бақылауға қауқарлы 4 лазерлі камерамен жабдықталған. Дамыған технологияның арқасында борт компьютері көліктің әрқандай жерде еркін қозғалуына септігін тигізеді. Бұдан бөлек бұрылыстар мен жол қиылыстарында дұрыс әрі қауіпсіз таңдау жасауға көмектеседі. Nissan компаниясының ресми баспасөз ақпаратына құлақ асатын болсақ, аталмыш көлік осы жылдан бастап Жапония халқы үшін қолжетімді болмақ. Ал келесі жылдан бастап ProPilot жүйесі экспортқа шығатын көліктерге де орнатылу жүзеге асырылмақшы. Алайда бір айта кететін жағдай, ProPilot-тың көмегіне тек қана қаладан тыс күре жолдарда жүгінуге рұқсат. Ал қала ішінде еркін жүйткейтін Nissan көліктерінің жарыққа шығуы 2020 жылға жоспарланған көрінеді.
Volkswagen компаниясы Қытай Халық Республикасы үшін жаңа көлік жасап шықты. Volkswagen Fiden деп аталатын көліктің аспан асты еліндегі бағасы 48600 ақш көк қағазын құрамақшы. Естеріңізге сала кетейік, Volkswagen Fiden көлігінің әлемдік тұсаукесері 2 ай бұрын Бейжің қаласында өткен болатын. Ал көліктің сыртқы болмысы Audi A6-ға да ұқсайды. Дегенмен көліктің ұзындығы Audi-ді асып кететін көрінеді. Себебі 5 метрден асатын көлікті көбідірлік қарапайым седан деп бағалаған болатын. Алайда жасап шығарушылар Volkswagen Fiden автокөлігін 4 есікті спорт купесі деп атады. Салауатты дизайнердің көз қарасынша Volkswagen Fiden автокөлігі Қытай халқы үшін жасалса да тіпті сәтті шыққан көрінеді. Оның үстіне немістер бұл көлікке айрықша назарын салғанын мынадан ақ байқауға болады. Fiden автокөлігінің дизайны соңғы үлгіде жабдықталып жасақталған. Алғашқы шығарылымында аталған көлік 8 бірдей трансмиссиялық жылдамдыққа негізделген 3 литрлік қозғалтқышпен жиналды. Volkswagen Fiden автокөлігі 42 айының 1-ші жұлдызы сатылымға шығарылады. Неміс тілінен аударылғанда Бавария мотор зауыты, яғни BMW M3 автокөлігіне 30 жыл толуына орай дәл осы автокөліктің 30 данасын арнайы құрап шығарды. Салтанатты BMW M3 автокөлігінің жанармаймен жүретін қозғалтқышымен оған қоса 7 сатылы механикалық қораппен қамтылған. 100-ден жүйрік темір тұлпар 100 км/сағат жылдамдықты 4 секундта бағындыруға қауқарлы. Мамандар жаңа модельдегі қозғалтқыштың қарқынына қарай соңғы үлгідегі амортизатор, стабилизаторларды да топтастырған. BMW M3 автокөлігінің мерекелік модельдерінің бағасы жайлы Германия әлі де тіс шармапты. Шамасы 23 маусым орын алатын Гудвудтағы мерейтойда белгілі болмақ дейді ұзынғұлақ. Швейцарияның қаладан сыртқы аймағында алғашқы электрокар атанып үлгерген Tesla Model S көлігі автопилот қалпында жүк көлігіне соқтығысып қалған. Электрокар иесінің айтуынша, автопилот әдеттегінше круиз бақылаушы тежегішті іске қоспаған, себебі жедел тоқтау режимі қосылмаған, ал қақтығыс орын алады деген ескерту тым кеш болған. Tesla компаниясы аталмыш жол көлік қақтығысына былай пікірін білдірген. Біз автопилот құрылғысын жүргізушіні алмастырады деп емес, жолдағы қауіпсіздіктің артуына септігін тигізеді деп жасап шығардық. Біз әрқашан тұтынушыларымызға автопилот режимі қосылған жағдайдың өзінде жол қауіпсіздігіне жүргізуші жауап беретінін ескертіп келеміз және ескерте береміз деп қорытындылады өз сөзін Tesla компаниясының өкілі. Негізі бұл пікірмен келіспеске болмайды әрине. Жүргізуші қай жағынан алса да жол қауіпсіздігіне тікелей өзі жауап беруі тиіс. Алайда бір жағынан Tesla автокөлігінің қожайынын да түсінуге болады. Мен орын алған жағдайдың алдын алып тежегішті басып үлгерер едім, алайда кезекті рет тоқтайды деп сенген көліктің тежегіші кенеттен істен шықты. Бір көңілге түйгеніміз, бұл көлік апаты электрокарлардың қанша дегенмен жүргізушіден елгезек емес екендігін аңғартты. Автокөлік бұдан бұрын да 100 рет өздігінен тоқтайтын, ал қырсық шалғанда 101 рет алды да істемей қалды. Бұдан кейінгі тұтынушыларға қандай алғы шарттар ұсыну керек екенін компанияның өзі де біле алмай дағдарып отырған сыңайлы. Volkswagen компаниясы Қытайдағы жаңа Дюна кроссовер көлігінің купе және кабриолет нұсқаларын сатылымға шығарды. Ал Дюна автокөлігі әлемдік нарыққа 2014 жылы Детройттағы ашылу салтанатында шыққан болатын. Ал осы жылы аталған автокөлік сериялық автокөліктер деңгейіне көтерілді. Алайда Дюна кроссоверінің Volkswagen Жук автокөлігінен аумайтынын байқаймыз. Дегенмен айырмашылықтары да аз емес. Мысалы, дөңгелектегі бағаналардың жаңа модельдері әрі көлік астындағы қорғаныш қабатын темірден емес, алюминийден жасақтап шығарған. Сонымен қатар көліктің түрті атын шынайы кроссоверге ұқсатып, спорттық бампер, жоғары қысымды радиатор орнатқан. Онымен қоса спойлер және де жол талғамайтын дөңгелектермен қамтамасыз еткен. Автокөліктің салоны тіпті көздің жауыналардай үйлесімді, әрі толықтай электрмен қамтамасыз етілген. Тіпті көлденеңнен қойылған 6.13 дюймдық дисплей аудио және видео құрылғысының премиум сатысымен жабдықталған. Ал қозғалтқыштың өзі 105, 170 және 220 литрлік 3 жанармай турбомоторларымен жасақталған. Қытай Халық Республикасында Volkswagen Dune автокөлігі жанармай қозғалтқыш көлеміне байланысты әртүрлі бағада сатылады. 105 литрлік $35,000, ал турбо дизельді 110 литрлік $39,000 шамасында нарыққа қойылған. Ал Еуропадағы базалық нарықта Dune автокөлігі 23625 евроға, ал кабриолет кузов пішіндесі 27800 евроға шақ келген. Ортақ кеден одағы мемлекеттерінде Volkswagen Dune автокөлігі 2017 жылы көктемге сатылымға шықпақ.
Honda компаниясы Accord Coupe 9-ды Солтүстік Америка жұртшылығына арнап рестайлингтік нұсқасын өндіріп шығарды. Маусымда ашылу салтанаты орын алған Honda седанының ерекшелігі сол, купе нұсқасы көзге барынша жылы шырайды. Оның үстіне купе нұсқасында соңғы үлгідегі дизайндық жаңартулар мен жеңіл салмақты дөңгелек дисктермен сапталған. Тағы да айта кететін Honda-ның седан нұсқасымен салыстырғанда көлік саудасындағы жаңа және өте сирек кездесетін көгілдір Deep Blue түсімен боялған. Дей тұрған мен екі көліктің салонында айтарлықтай ешқандай айырмашылықтар жоқ. Тек қана 7 дюймдық сенсор қабатты дисплейі, онымен қоса артқы көріністі қамтамасыз ететін камераны есептемегенде әрине. Аталған көлік қозғалыштарының көлемі 2.4 литрдан басталып, 3.5 литрға дейін жалғасады. Ал қуаты жағынан 185 литрдан басталатын қозғалтқыштардың 278 литрлық нұсқаларда жоқ емес. Ал базалық қозғалтқыштың барлық түрі де өндірілген. Бірі 6 сатылық механика болса, бірі қарапайым вариатор, ал бірі автомат қорапшамен қамтамасыз етілген. 2016 жылғы жарық көрген купе модельдерінің ерекшелігі мыналар. Көлік бұрылыс сәтіндегі ерекше ширақтық, рөлдің электрлық күшейткіш құрылғысы, тежегіш жүйесінің сапалы нұсқасы және де мүмкіндігінше қуат артылған амортизатор. Алайда еуропалық тұтынушылардың Honda Accord көлігін жоғары санаттағы автокөліктер қатарына қоспайтынына байланысты компания бұдан былай Еуропамен сауда саттықты бір жолата үзбек ниетте. Сол себепті Honda Accord автокөлігін міну бақыты тек қана Солтүстік Америка жұртшылығына ғана бұйырған сыңайлы. Айтпақшы, автокөлік нарыққа 2 айдан соң шықпақ. Chrysler концерн жаңа Dodge Viper атты спорт көлігінің құралуын басталғанын құлақ қағыс етіп, барша журналистер мен мамандарды Детройт қаласындағы Dodge Viper зауытына шақырған болатын. Бәлкім барлығы бірдей біле бермеуі мүмкін, алайда Dodge Viper бұл тек қозғалтқышы ғана қуатты жасалған америкалық көлік емес. Алайда Dodge Viper бұл тек қозғалтқышы ғана қуатты жасалған америкалық жүйрік көлігі емес. Шынтуайтына келгенде, Dodge Viper нағыз спорт көлігінің өзі. Ол қатарынан 5 рет GT чемпионатының бас жүлдегері және де Le Mans-ны 24 сағатта айналу атты атышулы жарыстың 3 дүркін жеңімпазы атанған. Сонымен қатар ACR индексіне тіркелген су жаңа Viper 2016 автокөлігінің мағынасы American Club Racer, яғни жалпы беттік Viper көліктерінің ең жылдамы болып табылады. Олай болуының өзіндік себептері де жоқ емес. 645 литрлік қуатты бойына жинаған қозғалтқыштың күші де осал емес. Алайда қызықтың бәрі көліктің өзінде емес, жинақталуында болып тұр. Ең алдымен үлкен темір қаңқаға қозғалтқыш, одан кейін трансмиссиялық қорап орнатылған. Бастан аяқ мінсіз қалыпта құрастырылған көліктің тіпті амортизаторлары Bilstrain, ал тежегіш құрылғылары керамикамен жасақталған Brembo. Қаңқаны түгелдей жинақтап болғаннан кейін арнайы мамандар көліктің электрлік жабдықтарын орнатқан. Одан кейінгі қадам барша салынған автобөлшектердің жұмыс істеп тұрғанына көз жеткізу. Ал дәл қазір темір тұлпардың іші жабдықсыз күйінде. Ал келесі қадамдар мыналарды қамтиды. Көлік өздігінен келесі цехқа жөнелтіледі. Ол жерде көліктің шатыры, есіктері, шанақтың кішігірім тетіктері құрастырылады. Және де салонды толықтай жинауда осы жерден басталып кетеді. Әрине барша тексеруді сонымен қатар барша ақауларды арнайы робот құрылғы бақылауынан өткізеді. Ал бояудың қанықтығын, әрі сапасын жасанды сана емес, адам өз қолымен қабылдап алады. Су жаңа Dodge Viper ACR 2016 моделі сатылымға бір айдан соң шығарылмақ. Жылдамдығына көз түрінетін темір тұлпардың бағасы 118 000 ақш долларын құрамақ.